7-20-25 және «Баспана хит» бағдарламаларын іске қосқаннан кейін ипотекаға сатып алынған тұрғын үй көлемі бірден артты. Мұны тәуелсіз сарапшылар да атап көрсетіп отыр. Осымен бір мезгілде сіздер нарықта эконом санатты пәтерлердің ұсынысы аз деп біздің комментарийлерде жаздыңыздар. Бұл жөнінде алаңдамауларыңызға болады. Эконом тұрғын үйлерге сұраныстың жоғары екенін көрген құрылыс компаниялары оларды белсенді түрде сала бастады. Жақын уақытта ірі қалаларда құны 25 миллион теңге, ал аймақтарда 15 миллион теңге болатын эконом санаттағы көптеген пәтерлерді пайдалануға берілетін болады. Сондықтан да құрылысты салушылардың сайттарын бақылап отырыңыздар. Бәлкім, бүгін олар сіздің пәтеріңізді салып жатқан болар. Қазіргі таңда 7-20-25 бағдарламасы бойынша шамамен 12 мың қарыз, ал «Баспана хит» бағдарламасы бойынша 13 мыңнан астам несие мақұлданды. Ұмытпаңыз, ипотеканы рәсімдеуден бұрын жаңа пәтердегі өміріңіз қуанышқа толы болу үшін көбірек зерделеңіз, сараптаңыз, өзіңіздің мүмкіндіктеріңізді нақты бағалаңыз.